қандай деген сұраққа жауап берейікші. Жақсы адам қандай адам? Қандай адам? Кішіпейіл адамды айтамыз. Мейірімді. Ақкөңіл. Тағы, жылдам. Көмекші, адал, мейірбан, жақсы, ұқыпты, осының барлығы жауапкершілікті сезінетін адамның, бұның барлығы адамның бойындағы жақсы қасиет болып табылады екен. Ал экранға назар аударсақ, бірінші суретте не байқап тұрмыз? Үлкенге көмектесіп жатыр. Мына жерде құстарды тамақтандырып жатыр. Мына жерде қаржылай көмектейді. Бұның барлығы жалпы алған кезде адамгершілік қасиеттер болып табылады. Адамгершілік қасиеттерге жататын қасиеттер татулық, бір-бірімізбен тату болуымыз керек, солай ғой. Кішіпейілділік, жаңағы өздерің айтқан шыншылдық, шындықты, туралықты айта білетін әділ адамның да ол да адамгершілік қасиетке жатады. Мейірімділік, біреуге жанын ашып, аяушылық таныту, қатыгез адам бар, жанашырлық адам бар, солай ғой. Жанашырлық, аяушылық таныталатын да ол адамның жақсы қасиеті екен. Сенімділік, өз-өзіне сенімді болу да адамның жақсы қасиеті. Сыйластық және адалдық болып табылады екен. Ал осы әрекеттердің барлығын біріктірген кезде адамдық іс, бұның барлығы адамгершіліктің тура жолдағы дұрыс ісі болып табылады екен. Үйге берілген тапсырма бойынша адамдық іс өлеңі Тұрмағамбет Ізтілеуовтың жаттауға берген болатынмын. Ал мәтелдеп жатқа айтатын оқушылар бар ма? Бәріміз бар. Қане, кім айтады? Кәусар. Кел ал. Ашада айдандағы жарлы артық қайыр жоқ пайдандағы. Бұрынғы қариялардан қалған нақыл таптың дейді. Бұл сөзді таптың деме қайдан тағам. Тұлпардың тұқымының туымы бар, белгілі ат болуы тайдандағы. Алдағы артта әні болып тұрса, жігітке сол бір кейбіреу сәл бақытқа мас болады. Шабақтай шалпылдаған қайрандағы адамдық иісінде аңсап тұрсың, не керек қарныңның құрмайланғаны. Күн шықса нұр қашады айдандағы, жарлы артық қайыры жоқ байдандағы. Бұрынғы қариялардан қалған ақыл бұл сөзді таптың деме қайдандағы. Тұлпардың тұқымынан туымы бар, белгілі ат болуы тайдандағы. Алдағы арты іні бола тұрса, жігіттің ол бір құрал саймандағы. Деген бар төртеу түгел төрге шығар, төрін сол бақыт құстың айналғаны. Алтау боп аузын ала бола қойса, дұшпанның құл боп анық байланғаны. Кейбіреу сәл бақытқа мас болады, шабақтай шалпылдаған байландағы. Адамдық иесіңді жұрт аңсап тұрсын, не керек қарның құрмайланғаны. Көңіліне менде адамын деп жүрген көп, тілеген майға ұқсаған айрандағы. Ер болсан елін үшін қызмет ет, сынап білегін сайландағы. Сыбанып білегінде сайланды. Отырам, сөздерді анық айтып. Үйренеміз. Бір ауыздан қане. Кім қандай адамгершілік туралы мақал-мәтел біледі? Адамдық іс туралы, мейірімділік туралы, адалдық туралы. Қане айтайықшы? Адалдық ардың ісі. Адалдық ардың ісі тағы? Әдетті бала арлы бала, әдетсіз бала сол. Жақсы. Жақсылықтың белгісі бір ауыз сөз. Жақсылықтың белгісі бір ауыз сөз. Адамгершілік туралы бір мақал. Ашыл дұшпан, ақыл дос, ақыл ма? Жақсы. Нұрислам. Асылдың бір адамгершілік. Асылдың бір адамгершілік. Жан. Кәні бір мақал. Адалдық жүрген жерде адамдық жүреді. Жақсы, тамаша. Ал енді. Ал қазір балалар сабақтың мақсатында біз адамгершілік іс туралы, адамдық туралы диалог жазуымыз керек болады. Бір-бірімізбен диалог орнатып көрейік. Оны дәптерге жазайық. Сендерге диалогты құруға оңай болсын. Дәптерімізге бір-бірімізбен тілдесе отырып
диалог жазайық және сосын дайын болған кезде сол диалогты орнатайық осы жерде. Ал уақыт кетті. Уақытымыз аяқталды. Бірінші тапсырманы аяқтап болсақ, диалогты орнатайық. Қане, кім бастайды? Қай жұп бастайды? Бұл жұптық жұмыс. Отанға қызмет адамдық борыш. Тақырыбы. Айжан, сен сенбі күні сенбілікке неге келдің? Өйткені бұл отан алдындағы кішкентай болса да адамдық іс. Туған жерді таза ұстау әр азаматтың міндеті. Ал отанға қызмет ету тек әскерде ғана болуына деп ойладым. Жоқ, отанға қызмет ету, сабақты жақсы оқу, заңды сақтап, елдің тілі, мәдениетін құрметтеу. Дұрыс екен, біз қоқыс тастамай ағаш отырғызып та елге пайда келтіреміз. Я, елді сүю үлкен сөз емес, нақты іспен дәлелденеді. Ендеше мен де келесіде сенбілікке барамын. Жарайсың, отан алдындағы адамдық іс осылай басталады. Біз ойлаймыз ғой, ой, мен үлкен болып өскеннен кейін барып, елімді қорғаймын, мықты болып отанымды қорғаймын, әскерге барамын деп. Отанды қорғау кішкентай ғана адамгершіліктен басталады. Айналаңды таза ұстасаң, біреуге балағат сөз айтпасаң, кішкентай адамды өзің жақсы. Ал Аида мен Жантөренің жұбы дайын екен. Тақырыбы кішкентай іс, үлкен адамгершілік. Аны Жантөре, сен бүгін сыныптан кейін тақтаны жалғыз өзің сүртіп, орындықтарды көтеріп кетіпсің ғой. Неге бәрімен бірге кетпедің? Сыныпта тәртіп болу керек қой, мұғалімдер де жеңіл болсын дедім. Бұл да адамгершіліктің ісі ме? Әрине, адамгершілік деген біреуге пайдам тисе болды, міндетті түрде үлкен іс болу шартты емес. Мен де кеше жаңа келген оқушыларға сабақ кестесін түсіндіріп бердім. Өте жақсы істепсің, біреуге көмектесу өзіне де қуаныш сыйлайды. Рас, ал кейде біреуді мазақтап қоямыз, соның өзі дұрыс емес екен. Я, сөзбен де адамдарды ренжітуге болады. Осыдан бастап бір-бірімізді ренжітпей көмектесейік. Келістік. Жақсы. Я, мектептегі тазалыққа да мән беріп, мектептің өзінің тәртібі бар, сол тәртіпке бағыну керек. Ол тәртіпке бағынғанның өзі адамгершілік іске жатады екен. Жақсы. Ал тақым дайын. Шыңғыс, Айзере дайынбыз ба? Ал. Шыңғыс, әпке бүгін адамгершілік туралы айтып еді ғой. Сен адамгершілікті қалай түсінесің? Меніңше адамгершілік адамдарға жақсылық жасау, сыйлау, көмектесу, амандасу. Дұрыс айтасың. Күнделікті өмірде кішкентай болса да бір игі іс жасаудың өзі маңызды. Я, мысалы үлкендерге жол беру, достарды қолдау көрсету де адамгершілікке жатады. Әрине, егер бәріміз осылай әрекет етсек, қоғам да жақсы болар еді. Жақсы. Қысқа нұсқа, я. Ал тақым дайын. Дайынбыз ба? Кәусар мен Нұрислам. Тақырыбы үлкенге құрмет. Нұрислам, сен адамгершілікті қалай түсінесің? Мен үшін адамгершілік адамдарға мейірімді болу, көмектесу және ешкімді ренжітпеуге тырысу. Дұрыс айтасың. Кейде кішкентай жақсылықтың өзі біреудің күшін артық етеді. Я, мысалы кеше автобуста қарт әже ауыр заттармен кіріп келді. Мен тұрып заттарын көтердім, орын бердім. Өзі қатты қуанып қалды. Осындай қарапайым істер адамгершілікті көрсетеді. Келісемін, әр адам өзі өзгерсе қоғам да жақсы жаққа өзгереді. Солай, ең бастысы жүрек таза болсын. Жақсы, тамаша. Яғни, үлкенге құрмет осы кішкентай ғана іс-әрекеттен басталып тұр, солай ғой. Автобусқа мінген әженің кім екенін танымаса да, оның сөмкесін көтеріп, оған орын беруде кішкентай баланың адамгершілік қасиеті болып табылады. Ал, кім оқымай қалды? Мөлдір, Еркебұлан. Мөлдір, адамдық іс дегенді қалай түсінесің? Меніңше адамдық іс адал болу, еңбек ету, білім алу және өзгеге көмектесу. Яғни тек өзіңді емес, айналаңды ойлау керек пе? Әрине, нағыз адам өз пайдасын ғана емес, қоғамның да пайдасын ойлау керек. Сонда адамдық іс жақсы іс қалдырып, пайдасы өмір сүру ғой. Дұрыс айтасың, адамдық қасиет әрқашанда бірінші орында тұру керек. Аяқталды ма диалогымыз? Қай қасиетті айта аламыз? Ал, Еркебұлан, сен мүлдем сөйлемедің деген. Қай қасиетті жақсы адамгершілік қасиетке жатқыза аламын дейсің? Қалай өзіңнің ойыңды айтшы кәне. Орнынан тұра ал.
адамгершілік дегенді? Адамгершілік. Өзіңнің бойыңда бар ма сенің адамгершілік? Иә, қалай дәлелдейсің? Не істей аласың адамгершілік танытып? Адамға көмектесу. Тағы? Кішіпейіл болу. Кішіпейіл болу, иә. Жаңағы жүрген жеріңде айналаңа қоқыс лақтырмау, ол да адамгершілікке жатады, иә. Көшеде өзіңнен кішкентайларға боғауыз айтып тиіспеу, қайта жолдан өте алмай тұрған баланы жетектеп отан алдындағы адамгершілік жақсы. Иә, білемін. Ол үшін ол үлкен жауапкершілік. Ал қандай жауапкершілік? Ол өскенде ғана емес, қазірден бастап жасайтын кішкене болмаса мейірімділік. Оларға не жатады? Оларға үлкенге құрмет, кішіге ізет, тәртіп. Дұрыс айтасың, отан алдында жауапкершілік қазірден басталады. Жақсы. Ал балалар, отан алдындағы жауапкершілікті айттық. Қоғамдық орындағы жауапкершілікті айттық, иә, адамгершілік туралы. Одан кейін тағы қандай адамгершілік туралы айттық біз? Қоғамдағы, мектептегі, отанға деген адамгершілік, айналаңдағы адамдарға деген адамгершілік. Ал енді отбасындағы адамгершілік, адамдық іс туралы айттық па? Қане, отбасында қандай адамдық іс жасай аламыз? Адамға көмектесу, ініне үй тапсырмасына көмектесу. Жақсы, ол да адамдық сенің үйдегі перзенттік парызың, иә? Жақсы, тағы қандай қасиеттерді айта аламыз? Анаға көмектесу. Ата-анаға көмектесу. Қалай көмектесеміз? Жай ғана. Анамызға үй шаруасына көмектесу. Үй шаруасына көмектессең де, иә, айтамын. Бала көтеріп көмектесу. Иә, бала, ініңді сіңліңді қарау, иә, мысалы, кішкентай інің сіңліңді қарау, жай ғана дүкенге барып келу, немесе үйдегі қоқысты сыртқа шығарып тастау да үйге деген сенің мейірімділігіңді, сенің адамгершілік жақсы ісіңді көрсетеді екен. Жақсы. Қазір балалар YouTube арнасынан осы Тұрмағамбет Ізтілеуұлының адамдық іс өлеңін, сырдың сүлейлері толғау қылып, домбырамен жырға қосып, сөйтіп айтып жүреді екен. Соны табақтай шалпылдаған қайраңдағы адамдық исіңе жұрттанса тұрсын егер қарныңның құр аймағаны көңіліне пенде адамның деп жүрген көп кірегей май болсаға қайраңдағы ер болсаң елің үшін ет қызымен сыбанып білегіңдей сайланалы жақсы. Ер болсаң, бұзақылық жасамау, осының барлық адамгершілікке жатады дедік қой, иә? Сонда осы нәрсенің барлығы мықты адамды, мықты тұлғаны қалыптастырып шығады. Ер болсаң, еліңе ет қызмет. Яғни, сен кішкентайыңнан осы нәрсенің барлығын жасай алсаң, осы нәрсенің барлығын ұстан алсаң, осы жақсылықтың барлығын жаныңмен сезіне алсаң, сен болашақта еліңе қызмет ететін, еліңе жаның ашитын. Сенің анаңда, әкеңде, сенің отбасыңда, сенің достарыңда бәрі сенің елің, сенің айналаң, сенің қоғамың, ол сенің еліңе ең соңында мықты. Осының барлығын игерген адам болсаң, сен білегіңді сыбанып тұрып, еліңе қызмет ет деген осы Тұрмағамбет Ізтілеуұлының толғауында айтылады өлеңінде. Ал Тұрмағамбет Ізтілеуұлының өмірбаяны туралы айтайықшы. Қай елде, қай жерде туды, қай өңірдің тумасы? Осы оңтүстік Қазақстан өңірі, иә, кеше ғана өттік қой. Қане естіп жүрейік. Қызылорда облысы, Шиелі ауданында туып өскен. Балалар, келесі тапсырмада жаңа біз жұптық тапсырма орындадық, иә? Жұбымызбен диалог орнаттық. Енді жеке басымызбен тапсырма орындаймыз. Яғни, біз өлеңді жаңа жатқа айттық, үйде жаттап келгенімізді, одан кейін толғау түрінде де тыңдадық, диалог түрінде де бір-біріміздің пікірімізді тыңдадық. Солай ғой? Енді әркім өзінің ойын монолог ретінде
өзіңді автормын деп елестетіп, адам баласының айнасы деген тақырыпта қысқа монолог жазып. Біздейміз істен көрінеді. Елге пайда келтіру, бірлік сақтау, адал болу ол нағыз адамға тән қызмет. Жақсы. Өлеңде ақын байлықтың адамды адам етпейтінін айтады. Қарны тоқ, жағдайы жақсы болуы ол басты мақсат емес. Адамдық есіңді жұрт аңсап тұрса, міне сол нағыз құндылық екендігін айтады. Ақын бізді ішкі тазалыққа және адамдыққа шақырады. Жақсы. Кісіліктің мөлі құлағы ол жүрекке құйып адам баласының мәнін айтады. Адамгершілігі бар жан әр сөзін салмақтап ойланып жауап береді. Жасау жасау оның табиғи мінезі. Сондай қасиет қана адамды биікке көтереді. Қоғамдағы азаматтық парыз туған жерді сүюден басталады. Елді құрметтеп, заңды тәртіпті сақтау, білім алу. Отанға қызмет ету әр азаматтың міндеті. Отанға қызмет ету әр азаматтың міндеті. Жақсы. Кел Ақын көтер түгел болса, төге ұшырасын деп бірліктің қадірін көрсетеді. Ал алауыздық болса, ел әлсірейді. Бұл өлең бізге ынтымақтастықтың күш екенін түсіндіреді. Ел үшін қызмет ету әр азаматтың борышы. Бірлік бәсеке берекет. Бірлік бәсеке адамгершілік қасиет бар. Мысалы, үлкенге көмектесу, мейірімді болу және тағы басқа қасиеттер. Жолда кетіп бара жатқан әжеге көмек беру, оның өзі адамгершілігі. Адамгершілік өз отбасынан, отанынан басталады. Адамға қалай сыпайы болсан, адам да саған сыпайы көзқарас білдіреді. Жүрегіндегі ең үлкен күш ол бір-бірімізге мейіріммен қарап, түсіністік танытудың байқалады. Адамгершілік бар жерде сенім де тыныштық та бар. Баса көктеп үйге енген жоңғарлар жөн сұраспастан бірден жауап алмаққа төсек қоя береді. Сонда Төле би жоңғарларға амандықсыз сөз бастағанын айтып, бір тықатса, көшпеуінің себебін айтып, екінші тықатқан екен. Жұртпен бірге бас сауғалап, үйін тастамағанның себебін би былай түсіндірген екен. Биыл шаңырағыма қарлығаш ұя салған екен. Балапандары қанаттанғанша үйімді бұзбайын деп шештім. Жау жағадан алды екен деп ұясын бұзып, балапандарды шырылдатқым келмеді. Сендердің де үйлеріңді ойран етіп, бала-шағаларыңды шырылдатса, өздеріне жақсы болар ма еді? Төле бидің жауабын естіген жоңғар қонтайшысы Төле биді әулие деп танып, әскеріне би шаңырағына да, ол отырған ауылға да шаппауын бұйырады. Содан бері Төле би қарлығаш әулие атанып кеткен екен. Ол қандай қасиет? Адамгершілік қасиет қой. Несінен, қай іс-әрекетінен білдік оның адамгершілік екенін? Қарлығашты құтқарды, Төле би қарлығашты құтқарды, анау соны түсініп, соны бұзбады. Жақсы. Анау жоңғардың қонтайшысы, иә? Жақсы. Яғни жоңғардың қонтайшысы да Төле биді әулие деп танып, оның еліне де жау шаппасын деп, өзінің жауларын, яғни сарбаздарын кері алып кетеді. Солай ғой? Яғни екі тарапта да, екеуі бір-біріне жау болса да, екі адамның бойында да адамгершілік іс бар. Яғни қандай жағдай болмасын, адамның жүрегінде бағаланады. Жан жақсы, жантөре жақсы, мөлдір Еркебұлан жақсы, Шыңғыс жарайсың, Нұрислам жақсы деген баға қойылады. Інжу өте жақсы. Ал сабағымыз аяқталды.